Италия үкіметі Шалабаеваға қайта оралуға рұқсат берді. Осы жылдың мамыр айында оны 6 жасар қызымен Қазақстанға көшіру туралы шешім шығарған болатын. Ал қазір премьер-министр Энрико Летто бұл жайдан хабарсыз болғанын және депортациялау қалай өткендік жайлы тергеу жүретінін мәлімдеді. Мемлекеттік органдар көшірген шетелдік азаматтарға белгілік уақыт аралығында ол елге кіруге тыйым салынады. Алма Шалабаева мен оның қызын көшіру туралы шешімнен бас тартуы, біздің пікірімізше, Италия үкіметі оларға алдағы уақытта елге келуіне құқық берді деген сөз. Алма Шалабаева бізде Франция, Швейцарияда консул болып қызмет еткен Қазбек Бейсебаев өз тәжірибесінде бұндай жедел депортацияны көрмегенін айтады. Және де құқықтық мемлекетте олқылықтардың орын алуына таңданысын да жасырмайды. Мысалы, мен өзім шетелде істегенде депортация ол бір күнде шешілмейтін нәрсе. Ол деп осындай заңсыз Европа мемлекетінен келген азаматтарды оны қарайды, оны адвокат іздейді. Сосын егер жаңағы тұлға бар еліне қайтқысы келмесе, ол да жаңағы ұзаққа созылады. Ал неге Италияның органдарына Алма Шалабаева қызын бір күнде шығарып жүрген еді? Оған мен айта алмаймын, оны өйткені бұл Италияның ішкі жұмысы. Міне бүгін біз естіп жатырмыз, Италия өзінің қателігін мойындады, бірақ Алма Шалабаева ешқандай жаңағы ықпалы жоқ. Ол кісі осында іс бітпей осында қалады. Кюбасында жағдай болғанда осы президенттің бір елдің алдында шығып бір сөйлеген сөзінде оның өзі айтқан. Жаңа отбасы менен жанұяның мүшелері бұндай жағдайда бірге жауап тартпау керек деп өзінің айтқаны бар. Осы істің бәрін доғару керек. Қоғам қайраткері Бақыт Түменова саяси көзқарасы үшін саясаткерлердің туыстарының қуғынға ұшырауы Қазақстанда үйреншікті жағдайға айналды. 37 жыл қайта оралды деп отыр. Бүкіл әлемнің алдында бүкіл біздің елдің нені түсіріп отыр, беделін түсіріп отыр. Бұл заңсыз нәрсе, ұятты нәрсе былай айтқанда. Мен Алма Шалабаевамен кездескенмін, кейін осында келгеннен кейін сөйлескенмін. Бүгін оған қозғалып жатқан істе заңсыз екені заңсыз. Егер ол адам 5-6 жыл мына мемлекетте болмаса, жаңағы ол жаңа паспорт жасады деп, ол паспортты жерге пайдаланбаса, қолына ұстамаса, мұнда болмаса, онда заңсыз екені онсыз да түсінікті. Қазір Алма Шалабаевадан Алматы қаласынан ешқайда кетпеу туралы қолхат алынған, Қазақстан азаматтығы туралы құжатты заңсыз жасау фактісіне қатысы бар жоғы анықталып жатыр.